Армысыз көрермен, эфирде 24 кезет арнасының жаңалықтары жарияшы мен Алия Шермағанбет. Қасым Жомарт Тоқаев Италияға ресми сапар аясында Ватиканда Рим папасы Франциспен кездесті. Жүздесу барысында мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев понтификтің қалаға және әлемге атты дәстүрлі жолдауындағы бастамаларын толық қолдайтынын жеткізді. Сонымен қатар Қазақстан алдағы уақытта да толеранттылық, үйлесімділік, бауырластық идеяларын дәріптеу ісінде ынтымақтастықты арттыруды жалғастырады. Кездесудің түйінді тұстарын тілшіміз Риат Шони тарқатып айтады. Ватикан. Алаңда швейцариялық гвардияның құрмет қарауылы сап түзеп тұр. Бүгін мұнда алғаш рет ресми сапармен Қазақстан президенті келді. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев бұған дейін Рим папасымен Астанада кездескен болатын. Онда католик шіркеуінің понтифика, әлемдік және дәстүрлі діндер көшбасшыларының 7-ші съезіне арнайы келген. Ал бүгін қазақ басшысы Рим папасы Францисктің шақыруымен қасиетті таққа ресми сапарын жасады. Кездесу барысында президент әлемдегі адамзаттың игілігі жолындағы қажымас қайраты мен қажырлы күш-жігері үшін Рим папасына ризашылығын білдірді. Сіздің дүниежүзі халқына бейбітшілік тілеген дұғаларыңыз мыңдаған католиктің ғана емес, басқа діндерді ұсынатын көптеген отандастарымыздың жүрегінен орын алып, саналарына сеніммен үміт ұялаттым. Бүгінде өркениеттер тоғысында орналасқан көп ұлтты және көп конфессиялы Қазақстан Орталық Азиядағы ең ірі католик қауымының өз үйіне айналды. Қазір Қазақстанда ауқымды түбегейлі реформалар жүзеге асырылып жатыр. Еліміз әділетті Қазақстанды құру жолында келеді. Осы ретте президент республикадағы барлық дін өкілдері бұл бағытта елеулі үлес қосып жатқанын айтты. Біз бірлігіміз әр алуандықта қағидатына негізделген бейбітшілік пен ұлттық диалогтың өзімізге тән моделін қалыптастырдық. Елімізде түрлі діннің өкілдері өздерінің ғибадатханаларында құлшылық ете алады. Діни сенім бостандығы құқығын қорғау менің саяси бағдарымның ажырамас бөлігі. Қазір әлемдегі ахуал мұңғы болып тұр. Жаһандық қауіпсіздік мәселесі күн тәртібінен түскен емес. Ал осы қасиетті тақ араздасқан жандарды талай рет татуластырғаны тарихтан мәлім. Рим папасы Францискте қалаға және әлемге атты дәстүрлі жолдауын жолдаған. Бүгін президент соны еске сала отырып, оның бейбітшілік ең алдымен Құдайдың сыйы, бірақ бұл бәрімізге жүктелген үлкен жауапкершілік деген сөздерін толық қолдайтынын жеткізді. Сондай-ақ мемлекет басшысы әлемдегі текетірестер мен алауыздық ошақтарын тоқтатуға бағытталған белсенді күш-жігер үшін Рим папасы Франциске ризашылығын білдірді. Шын мәнінде қазіргі геосаяси тұрақсыздық бүкіл жаһандық қауіпсіздік архитектурасына нұқсан келтіруде. Сондай ақ халықтарды үлкен қайғы қасіретке ұшыратып, экономикалық қиындықтар тудырып отыр. Қазақстан ізгілікті жақтайтын мемлекет ретінде жаһандық бейбітшілік пен қауіпсіздікті қолдауға іс жүзінде елеулі үлес қосуда. Біз әлемнің түрлі қақтығыс ошақтарындағы Біріккен Ұлттар Ұйымының бітімгершілік миссияларына атсалысамыз. Кездесу соңында мемлекет басшысы мазмұнды кездесу үшін Рим папасына алғыс айтты. Қазақстан алдағы уақытта толеранттылық, үйлесімділік, бауырластық идеяларын дәріптеу үсінде қасиетті тақпен ынтымақтастық жасауға ниетті екеніне тоқталды. Өз кезегінде понтифик бейбітшілік пен келісімді қамтамасыз ету үсіндегі күш-жігер үшін Қазақстан президентіне алғыс айтты. Сондай-ақ Ватиканда мемлекет басшысы қасиетті тақтың мемлекеттермен байланыс жөніндегі хатшысы Пол Ричард Галлахермен кездесті. Әңгімелесу барысында Қасым Жомарт Тоқаев Ватиканның дәйекті қолдауының арқасында Қазақстан өткізіп жатқан әлемдік және дәстүрлі діндер көшбасшыларының съездері діни қауымдар арасында өзара түсіністік пен құрметті нығайтатын маңызды алаңға айналғандығын айтты. Кездесу соңында президент қасиетті тақтың басшылығын Астанада өтетін кезекті съезге қатысуға шақырды. Риат Шони, Ерлан Орызбаев, Бақытбек Нұртаев және Алмас Омарғалиев, президент телерадио кешенінің көмегімен 24 кезет Ватикан. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Ватикандағы музейге барды. Ресми сапар барысында Сикстин капелласын, әулие Петр мен Павелдің капелласын және апостол сарайындағы король залын аралады. Сондай-ақ экскурсия барысында президент Микеланджело мен басқа да көрнекті шеберлердің өнер туындыларын тамашалап, Ватиканның бай тарихымен танысты. Қазақстан Біріккен Ұлттар Ұйымы азық-түлік және ауыл шаруашылық ұйымының бір ел бір негізгі өнім бастамасына қатысады және әлем нарығына Алматының әйгілі апортын шығаруға ниетті. Бұл жөнінде бүгін мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев ФАО-ның бас директоры Цю Дуньюймен кездесу барысында айтты. Сонымен қатар ұйым жетекшісіне Алматы апортын таныстырды.
Бұл Алматы порты. Алматы сөзі Алманың атасы дегенді білдіреді. Паоның Римдегі штаб-пәтеріне барған президент жаханды ғазық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз етудің және агроөнеркәсіп кешенінің орнықты дамуын ілгерілетудің маңыздылығына назар аударып, Қазақстанның ұйыммен ынтымақтастығын нығайтуға мүдделі екенін жеткізді. Қазір біздің еліміз дәнді дақылдар өсіру жөнінен алдыңғы қатарда. Бидай экспортының көлемі шамамен 6 миллион тоннаға жетеді. Біз астық және ұн өндіретін 10 ірі мемлекеттің қатарына кіреміз, деді президент. Кездесу барысында Қасым Жомарт Тоқаев, халықаралық аралды құтқару қоры және азық-түлік қауіпсіздігі жөніндегі ислам ұйымының төрағасы ретінде Қазақстанның басымдықтары туралы айтты. Осы ретте Қасым Жомарт Тоқаев елімізде ФАО-ның Орталық Азиядағы өңірлік бөлімшесін ашуды ұсынды. Кездесу соңында президент ұйымның басшылығын алдағы халықаралық Астана форумына қатысуға шақырды. Былтыр Қазақстан 6 мемлекетке 9,2 миллион доллар көлемінде гуманитарлық көмек көрсетті. Еліміз Газа секторындағы күрделі ахуалды ескере отырып, Палестина халқына қайырымдылық шарасы ретінде 1 миллион доллар бөлді және 2 рет гуманитарлық көмек жеткізді. Сондай-ақ табиғи апаттан зардап шеккен Ауғанстан, Түркия, Пәкістан және басқа да елдерге қаржылай көмек көрсетті. Бұл жөнінде мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Римде Біріккен Ұлттар Ұйымы дүниежүзілік азық-түлік бағдарламасының атқарушы директоры Синди Маккейнмен кездесу барысында айтты. Әңгімелесу барысында президент Ауғанстандағы жағдайға да баса назар аударды. Мемлекет басшысының пікірінше, халықаралық қоғамдастықтың осы елдегі гуманитарлық дағдарысты тоқтату ісін жалғастыру өте маңызды. Сондай-ақ президент Біріккен Ұлттар Ұйымы азық-түлік және ауыл шаруашылығы ұйымы мен дүниежүзілік азық-түлік бағдарламасында жұмыс істейтін бір топ Қазақстан азаматтарымен жүздесті. Мен ИФАТ-та жұмыс істеймін. P3 дәрежесіне 28 жасында жалғыз ғана қолын жеткізген адаммын. ИФАТ-та жалғыз ғана қазақстандықпын. Дұрыс болды. Үлкен мәртебе сізді кездестіру үшін. Рахмет сізге. Табысты, жемісті, сәтті бола берсін. Біріккен Ұлттар Ұйымының жүйесіндегі жұмыс деген бір жағынан күрделі, жауапты, бірақ өте маңызды. Сондықтан баршаңызға табыс тілеймін. Мемлекет басшысының Италияға сапары аясында мәдениет және ақпарат министрі Аида Балаева қазақстандық студенттермен және өнер саласында жұмыс істеп жүрген жастармен кездесті. Жиынға 20-дан астам отандасымыз қатысты. Әңгімелесу барысында Аида Балаева жырақта жүрген жастармен еліміздегі мәдениет саласының қазіргі даму жайы мен өзекті мәселелерін талқылады. Министр студенттерге оқуда сәттілік тілеп, келешекте Қазақстанға оралып, еліміздің мәдениетін көркейтуге үлес қосады деген сенім білдірді. Айта кету керек, кеше еліміздің мәдениет және ақпарат министрі өзінің италиялық әріптестермен кездесу өткізіп, екі елдің өнер саласындағы өзара іс-қимыл мәселелерін талқылап, ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойған болатын. Әңгімелесу барысында Қазақстандағы Ұлттық музей базасында реставрациялық орталық құру және қос ел мамандарына арналған бірлестік шеберлік сабақтары мен тренингтер ұйымдастыру мүмкіндігі талқыланды. Италиялықтар бізбен бірлесіп фильм түсіруге де қызығушылық танытты. Павлодар облысында ауыл шаруашылығы өнімдерін қадағалау бойынша заманауи жоба іске қосылды. Пилоттық режимдегі бағдарламаны жүзеге асыру барысымен премьер-министрдің орынбасары Серік Жұманғарин танысты. Етті ветеринариялық санитариялық сараптау модулі әзірге еліміздің 3 облысында қолға алынды. Жоба мал етінің тиісті сараптамадан өткен соң сауда орындарына жетуге дейінгі барысын онлайн режимде бақылауға мүмкіндік береді. Яғни саладағы барлық бизнес үрдістер арнайы базада бақыланады. Осылайша тұтынушылар малдың жасы, сойылған уақыты, жүргізілген сараптамалар, тіпті жануардың қожайын туралы ақпаратпен QR-код арқылы таныса алады. Бұл нарыққа жөнелтілетін ет өнімдерінің сапасын қадағалауға және кәсіпкерлер үшін әкімшілік кедергілерді жояды. Бұл шаралар тиімділігін көрсетсе, тәжірибе өзге облыстарға да таратылады. Айта кетсек, пилоттық жоба аясында 72 түрлі сараптама жүргізуге қауқарлы ветеринариялық зертханалардың техникалық базасы күшейтіледі. Оған үкімет резервінен 3,9 миллиард теңге бөлінді. Қазір біздер бір үлкен концепция дайындап жатырмыз. Ауыл шаруашылығы 2030 жылға дейін дамытуға
оған аталған мәселелердің бәрі кіреді. Мынандай ветеринарлық пункттар салуға, қадағалай жүйесін салуға, қаражат бөлуге, оның бәрін біздер қарастырамыз ішінде әрине. Себебі мемлекет басшысы соңғы жолдауда ауыл шаруашылықты дамытуға арнайы өзінің назарын білдірді. 2027 жылға дейін біздер 70%-ға өзінің өндірістерімізді ауыл шаруашылық салада көтеруіміз керек. Ауыл шаруашылық министрінде өзіміздің аналитический центріміз бар. Осы цифризациямен айналысатын. Сондықтан оған қаражат жұмсаған жоқ. Біздердің өзіміздің специалистер кәдімгі жасап жатыр. Біздер осы мысалы жүйені жасап жатқан уақытта бір тек Шербақты ауданына төрт рет келіп кеттік. Өйткені ол жұмыс жасайтын жүйе болу керек қой. Аралда қуаттылығы 10 мегаватт энергия өндіретін күн электр станциясы салынады. Бұл Қызылорда облысының солтүстік аудандарын электр тоғымен қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Өңірде қуат тапшылығы айқын сезіледі. Оның үстіне аймақтағы 10 мың шақырымдық желінің 66% тозып тұр. Сондықтан сағатына 175 мегаватт энергия тұтынатын қызылордалықтардың үйінде жарық жиі сөнеді. Ағымдағы жылы энергия таратушы станциялардың кернеулілігін арттыру мақсатында 10 жоба жүзеге асырылмақ. Оған қазынадан 5,7 миллиард теңге бағытталады. Аталған қаржыға біздер облыс бойынша 418 шақырым әртүйнедегі электр желілерін қайта жаңғыртамыз, және 73 дана қосалқы станцияларды қайта жаңғыртатын боламыз. Нәтижесінде тозу деңгейі біз 64%-ға дейін төмен түсіреміз деп жоспарлап отырмыз. Қаланың надежностін көбейтуіміздің мақсатында проект жасап жатырмыз. 220-35-10 деген сол жағалау екінші кезең деп айтамыз. ТЭЦ мекемесімен 220 линиямен байланыстырамыз полукольцо. Көпбалалы отбасыларға берілетін жәрдемақы мөлшері 7%-ға өсті. Ол үшін ел қазынасынан 474,8 миллиард теңге қаржы қаралған. Ол жайлы еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі мәлімдеді. Енді 4 баласы бар отбасыға 60 мың теңгеге жуық жәрдемақы беріледі. Ал 5 балалы жанұяларға тағайындалатын көмек көлемі 73 мыңға жетті. 6 баласы бар отбасы 88 мың теңге жәрдемақы алады. Сондай-ақ 7 баласы бар жанұялар үшін 100 мың теңгеден аса көмек қаралған. Перзент саны 8-ден асқан жағдайда әр балаға 14 мыңнан қаржы беріледі. Айта кетейік, былтыр 550 мыңға жуық жанұя 413 миллиард теңге көлемінде жәрдемақы алған. Германияның ауқатты адамдары салықты міндетті сомадан көп төлейді. Неміс билігі көп балалы отбасыларға жәрдемдесу мақсатында осындай жүйе енгізген. Бұдан бөлек салықтан түскен қаражат әлеуметтік салаларды қолдауға жұмсалмақшы. Толарақ тілшіміз тарқатсын. Германияда үдемелі салық жүйесі бар, яғни азаматтардың табысы қаншалық жоғары болса, салық мөлшері де соған сай есептеледі. Негізгі табыс салығын жұмыс беруші өз мойнына алады. Бұдан бөлек төлемдердің 40-қа жуық түрі бар. Олардың негізгілері мүлік, көлік және мұра салығы. Германияда салық төлеу мәдениеті жақсы қалыптасқан. Әрбір неміс салық төлеу кезінде мемлекетке, ортақ игілікке үлесімді қосып жатырмын, қолдап жатырмын деген патриоттық сезімде болады. Егер сіз білім алып жатсаңыз, ерікті болсаңыз, немесе балалы болсаңыз, мемлекет оған ерекше көңіл бөледі. Сондай-ақ блог жүргізсеңіз, қандай да бір тауарды жарнамаласаңыз, салық мөлшері жеңілдетіледі. Ол үшін тек тіркелу керек. Немістерге жүктелген салықтың салмағы ауыр дегенмен кәсібі бар азаматтар міндетті төлемдерді қысқарта алады. Мәселен, кеңсеге керек жабдықтарды сатып алуға немесе арнайы киімге кеткен шығынның орнын толтыруға мемлекет жәрдемдеседі. Салық тек таза табыстан есептеледі. Инфрақұрылым, білім беру саласын, ғылыми зерттеу жұмыстарын қаржыландыру үшін мемлекет салықты күшейтіп отыр. Салықтан түскен қаражаттың басым бөлігі әлеуметтік салаға жұмсалады. Сарапшылар салықтан жалтару мүмкін емес дейді, өйткені заң қатал. Мәселен, міндетті соманы төлеуден қашқан азаматқа айыппұл салынады. Оның мөлшері де әртүрлі. Сондай-ақ алаяқтыққа барып қылмыс жасаса, 5 жылға дейін бас бостандығынан айырылады. Фариза Жанғанаева, Шолпан Найманбаева, Милослав Лавриновский, 24 кезет, Германиядан. Испанияның Барселона қаласында баспана бағасы шарықтап, алдыңғы жылдың рекордын жаңартты. Былтыр жалға берілетін пәтер бағасы әр 90 сайын 5%-ға көтеріліп, жыл соңында бұл көрсеткіш 15%-ға жеткен. Ал ресми мәліметке қарағанда шаһардың әрбір 4-ші тұрғыны шетел азаматы көрінеді. Тақырыпты Испаниядағы тілшіміз тарқатады.
Қаңтара Испания тұрғындар үшін қымбатшылықпен басталды. Ауызсу, азық-түлік, жарық пен көгілдір отын құнының көтерілуі жалдамалы пәтер бағасының артуына тікелей әсер етті. Жаңа жылдан бастап әсіресе ұзақ мерзімге жалға берілетін баспана ақысы бірден 7-8%-ке көтерілді. Пәтер ақының бұлайша қымбаттауына шетелдік саяхатшылардың да үлесі бар, дейді сарапшылар. Испанияға жылына 100 миллионнан астам турист келеді. Барселонаның әрбір төртінші тұрғыны шетелдік. Осы екі фактордың өзі үй бағасын шарықтатып жібереді. Әр үш ай сайын 5% деген өте көп. Тұрғын үй саласындағы заңнамалық құжатты реттеп, бағаны көтеруге қатысты регламент жасау керек. Дәл осы жалға берілетін пәтер ақысын көтермеуге қатысты наразылық акциялары Испанияда жиі ұйымдастырылып тұрады. Әсіресе пандемия кезінде ипотекасын төлей алмай, мыңдаған тұрғын банктерге қарыз болып қалған. Бұл тұста мемлекет әлеуметтік баспана санын арттырамыз деп уәде береді. Алайда бұл да тығырықтан шығар жол емес. Өйткені билік ұсынып отырған әлеуметтік баспанаға кезекке тұрудың өзі қиын. Оның үстіне ай сайын 400 евро төлеп отыратын мүмкіндігің болуы шарт. Жалға берілетін баспана Испанияда ең бір өзекті мәселе. Пәтер иелері жыл емес 90 сайын көтерем десе де өз еркі. Билік әлеуметтік пәтер санын арттырамыз деп алдайды. Алайда мұндай пәтерге кезек 10 жылға дейін созылуы мүмкін. Және әлеуметтік баспана мүлдем жұмсыз қалғандарға жарамайды. Өйткені ай сайын қаржы құйып отыруын керек. Жалдамалы пәтер иелері өз кезегінде мол қаржыны сақтандыру компаниялары мен адвокаттарға береміз деп ақталады. Оның да жөні бар. Себебі Испанияда бос тұрған үйге бөгде адамдар оңай кіріп алады да шықпай зар қылады. Ондайларды мұнда окупас деп атайды. Үйіңе кіріп алған адамды тек адвокат немесе сот арқылы ғана қуып шыға аласың. Немесе пәтер ақысын ай сайын төлеп отырған адам жұмысынан аяғасынан айырылып қалған жағдайда баспананы бірден босатып бермейді. Ал егер оның кәмелетке толмаған баласы болса, ешкім оларды пәтерден күштеп шығара алмайды. Үйткені заң солай. Аида Қыдырбай, Дмитрий Рогач, 24 кезет, Испаниядан. Бірінші наурыздан Қазақстан бірыңғай уақыт белдеуіне көшеді. Осыған байланысты біраз өңірлер уақытты бір сағатқа артқа жылжытады. Бірыңғай белдеу енгізуді қазақстандық ғалымдар мен сарапшылар ұсынған. Олардың айтуынша, бұл өзгеріс азаматтардың денсаулығына тиімді әсер етіп, көлік басқа коммуникацияларда үйлестіру жұмысын жақсартады. Бұл пікірді Қостанай өңірінің тұрғындары да қолдайды. Бұған дейін бізде сағат өзі 10-ға қарай танататын. Оның өзі таңертең тұрған кезде де қараңғы болып жұмысқа барған кезде таңертең қараңғыда жұмысқа барамыз, жұмыстан келгеннің өзінде де қараңғыда келеміз. Ол бір жағынан ыңғайсыз болды десек болады. Енді мына өзгеріп жатқан дүние жақсы әсер етеді деп ойлаймын. Жалпы адам өзінің денсаулығына да организміне да жақсы болады деген ойдамын. Бір Қазақстан болғанмен әртүрлі өңірдің уақыты әртүрлі. Меніңше өзгеруі бір ортаға қарай түйісу, топтасу деп білемін. Менің ойымша бұл жасалып жатқан дүние дұрыс деп ойлаймын. Себебі енді өздеріңіз байқағандай әсіресе қыста, қыстық мезгілде жаңағыдай біздің тұрғындар болсын, әсіресе оқушыларға қиын да. Қара түнекте шығып жаңа оқуға барғаннан кейін олар адамдардың жұмыс істеуге де сауық болмайды деп айтсам болады. Бізді бір сағат артқа ауыстыратын болса, шамалы ұйқымызда қанып жаңағыдай оқушыларға болсын, тұрғындарға болсын бір жақсырақ болып қалады. Еліміздің түкпір-түкпірінен келген 208 мұғалім енді ешбір конкурстық рәсімдерсіз мектеп басшылығына тағайындалады. Негізгі нәтижелерді оқу ағарту министрі Ғани Бейсенбаевтың өзі қадағалайды. Себебі олар бірнеше кезеңнен тұратын білім берудегі өзгерістің мың көшбасшысы жобасын сәтті аяқтағандар. Үздіктер 8000 маманның арасынан топ жарып, ұзақ мерзімді жоба аясында заманауи тенденциямен білім алған. Мұндай тәжірибе Нидерланд, Ұлыбритания, Германия, ақшта бар екен. Сондықтан білім саласындағы әлемдік сарапшылармен кеңесіп, елімізде осындай ұзақ мерзімді жоба ашқан. Шілдеден басталған іріктеудің нәтижесі бүгін елордада қорытындыланды. Бұл оқуға енді аяқ астынан біздерге осындай сұраныс келді мектепке. Жаңағы оқу орынбасарлары өз бақтарын сынап көруге болады деп. Содан бірінші тестеуден өттім жақсы нәтижемен. Содан кейін үш кезеңде оқу болды, әрқайсында тест болды. Бұл негізгі біздің жаңа басшылар формациясы, өйткені бүгінгі күні мына білім саласында қойылып отырған көптеген үлкен жалпы мақсат, міндеттер, мұраттар тұр. Соларды орындауда бүгінгі әлемдік өзгерістерден
хабардар және сол дағдыларды бойына сіңірген үздік басшылардың барлығын 5000-нан аса үміткерлердің ішінен 208 үміткер дайындалып шықты. Алматыдағы Кемел шағын ауданында жаңа отбасылық дәрігерлік амбулатория ашылды. 5 қабатты медициналық мекеме осындағы 12 мың тұрғынға қызмет көрсетеді. Енді ықшам ауданының халқы алысқа бармай-ақ терапевт, акушер-гинеколог, невропатолог, эндокринолог, кардиолог дәрігерлерге қарала алады. Құрылысқа 575 миллион теңге жұмсалған. Амбулатория күніне 200 адамға медициналық көмек көрсетіп, кеңес бере алады. Жетісу ауданына қарасты Кемел шағын ауданының тұрғындары осы күнге дейін 7 шақырым жердегі емханаға қаралып келген. УЗИ қондырғымыз бар, 3 датчикмен, және тағы да 2 стоматологиялық қондырғы бар. Ол және хирургиялық стоматология, терапевтикалық стоматология. Физия отделениеміз бар, күндізгі стационарымыз бар, дегені осы жерде күніге 9-10 адам келіп, ем қабылдап кетеді. Каспий жағасындағы Қаракөл көлін ғалымдар зерттейді. 2 жыл бұрын Маңғыстау облысына жұмыс сапары кезінде ел президенті көлдің экологиялық жағдайын зерделеуді тапсырған болатын. Таяу күндері Алматыдан жұмыс тобы Ақтауға бару тиіс. Экологтар су қоймасының биоортасына жан-жақты зерттеу жұмыстарын жүргізбек. Ақтаудан 10 шақырым жердегі Қарақия, Қаракөл табиғи қорына, қазір жұртшылық жіті назар тігіп отыр. Өткен айдан бері көл аумағынан мыңға жуық аққудың өлексесі табылды. Тексеру жұмыстары кезінде қанаттылардың құс тұмауын жұқтырғаны анықталды. Бұл шара қазіргі таңдағы аққулардың жаппай қырылуымен ешқандай да байланысы жоқ. Бұл жерде Қаракөл көлінің экологиялық жағдайы, флорасы, фаунасы, биоалуан түрлілігіне толық қанды зерттеу жұмыстары жүргізіледі. Және де зерттеу жұмыстары нәтижесінде экологиялық жағдайын жақсарту бойынша ұсыныстар енгізіледі. Бүгін құлагер әдеби байқауы жарияланды. Республикалық сайыс, поэзия, проза, балаларға арналған шығарма, комикс, драма, деректі проза, фантастикалық немесе мифологиялық шығарма талымдары бойынша өтеді. Оған кез келген қаламгер қатыса алады. Бірақ бұрын соңды жарияланбаған еңбектерін ғана ұсынуы тиіс. Өтінім 22 маусымға дейін қабылданады. Әр номинацияның бас жүлдесі 2 миллион теңге. Құлагер әдеби жарысы 42 өтетін 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындарына орай ұйымдастырылған. Сондықтан да ақын жазушылар шығармаларын ұлттық спорт тақырыбында жазуы тиіс. Елімізде алғаш рет өтетін көшпенділер ойынына 100-ге жуық елден 5000-нан аса спортшы қатысып, 15 мың турист келеді деген болжам бар. Ұлттық ойындарымыздың ерекшелігі, ұлттық ойындарымызға қатысты адамдардың мінез құлқы, ұлттық ойындарымыздың жалпы қазақ деген халықты қалай басқа халыққа танытатындығы жөнінде керемет жақсы шығармалар жазылады ғой деп ойлаймын. Сондықтан биылғы жыл біздің рух жылымыз, ұлттық құндылықтарымыздың жылы деп есептеуге әбден болады ғой деп ойлаймын. Біріншіден әрине елімізде ұлттық спортты насихаттау, дамыту. Сонымен қатар Қазақстанда өзіміздің қаламгерлерді, әдебиетшілерді қолдау. Соңғы жылдары баршаңыз білесіндер, президент Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың тікелей қолдауымен ұлттық спорт қауымдастығы қарқынды дамып келе жатыр. Осы уақытқа дейін келіп түскен ақпараттар легі осылай болды. Лайым тек жағымды жаңалықтардың жаршысы болайық.